Ақтөбелік оқушылар үшін Есет Батыр Көкеұлы мемориалдық кешеніне жыл бойы экскурсиялар ұйымдастырылмақ. Өскелең ұрпақ «Бақытты бала» акциясы аясында Батырдың ерлік істерімен тереңірек таныса алады. Әбілқайыр ханның тұсында ел қорғаған Есет Көкеұлының кесенесі Алға ауданы Бестамақ ауылының маңында орналасқан. Бұл кешен рухани жаңғыру бағдарламасы мен қасиетті Қазақстан картасына енді. Жалпы Ақтөбе өңірі тарихи ескерткіштерге бай өлке. Өңірде 1600 түрлі ескерткіштер келсе, оның 600-ден астамы мемлекеттік қорғауға алынған. Өз заманында ханнан кейінгі тұлға болған Есет Батыр туралы түрлі аңыз әңгімелер көп. Бір деректе Батыр 82 жасында туған жерінде өз ажалынан қайтыс болған десе, екінші деректе оның адам қолынан қаза тапқан айтылады. Есет жастайынан батыр әрі алғыр ақылды болған. Оның жомарттығында жергілікті халық жырғылып айтады. Бірнеше шайқаста ауыр жараланса да, ол қиналғанын көрсетпейтін шыдамды болыпты. 23 жасында Торым ұрпағының басқарғандығы, сол Торым ұрпағында сонда 200-250 әскер болғандығы, және 43 жасында осы басысы өңіріндегі бүкіл әскер басысы болғандығы, одан кейінгі осы Оренбур губернаторына барып, осы батырлық, осы ел қорған батырлығыменен Тархан атандығы, Тархан атағын алғандығы, бұл қазақ жерінде үлкен өзінің батырлық қасиетін көрсеткен. Ел аузындағы деректерге қарағанда Есеттің қызы Ботагөзде атқа қонып ел қорғаған. Ал әкесі Көкі заманында аты шыққан айбынды батыр болыпты. Жауынан тайсалмай, қарсы шабатын қасиеті болғандықтан Көкіні былайғы жұрт Таймас батыр деп атап кетіпті. Ол жалаңтөс батырдың әскеріндегі ең беделді тұлға болған екен. Бүгінде ұзын жолдың бойынан өткен жолаушылар Есет Көкеұлының кесенесіне тоқтап құран бағыштайды. Жылына 10-12 мың адам осы жерде аялдайды екен. Қорым жанында мемориалды кешен мен мешіт үйі бар. Біздің жастарымыз, болашақ ұрпақ, балаларымыз Есет Батырдың кім екенін білсін, патриоттық бағытта тәрбие алсын деген ниетте жылма-жыл бұның басына мектеп бітіруші оқушылар, жалпы мектеп оқушылары, одан қалды ауданның жастары үнемі келіп тұрады. Биылғы Ақтөбе облысында жарияланған «Бақытты балалық шақ» акциясына сәйкес Есет Батырдың басына 70 жас оқушы келіп, Есет Батырдың басына экскурсия жасап, Есет Батырдың кім екендігін білді, танысты. Ер Есеттің ескерткіші өткен жылы Бестамақ ауылы маңындағы күре жолдың бойына қойылды. Биіктігі 12 метрге жуықтайтын еңселі тасты тұрғызуға жергілікті кәсіпкер 32 миллион теңге қаржы бөлді. Батырдың 350 жылдығына орай Бестамақ ауылында 20 жылдан бері жабық тұрған мәдениет үйі қайта ашылды. Ауыл кәсіпкері қаржы бөліп, ескі ғимаратты жаңғыртып берді. Елбасы туған жер бағдарламасы жалпы ұлттық патриотизмнің өзегіне айналуы тиіс деп, болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында айтқан еді. Ендеше батыр туған ауылдың азаматтары біраз игі іс жасады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысы, Хабар 24.